Ассалаумағалейкум, қайырлы күн. Бүгін мінекей 21 ақпан, Шоңда районында. Hyundai Palisade көлігіміз, Ерболат ағамыздың көлігі. Бұл ағамызбен жұмыс жасап жатқанымызға 2 жылдың төңірегі болды. Hyundai Palisade новый кузов Пусан қаласынан келді. Мінекей автобустан келдік. 0 пробег болғандықтан. Ағайын бауырлар, сіздер де осы тапсырыс берсеңіздер болады. Жалпы бұл Hyundai Palisade-тің 0 пробегтері және 10 мың километрге дейін де пробегтер қазір шығып жатыр. Разницасы енді бір 4-5 мың доллар екен. Ал енді таңда өздеріңізде Қазақстанға дейін 65 мың доллардай шығады. Растаможкасына 6 миллион теңгесі кетсе керек. Бисмиллахиррахманиррахим. Енді Алла қаласа бұл көліктерді енді қазір ауа райы күннен күн жылып келе жатыр. Автобуспен жіберсек деген ойдамыз. Бежевый салон. Каллиграфия комплектациясы. 220 вольт. Мінекей. Панорама 7 орынды, трел аудиоакустика, 0 километр. Жаңа көлік, барша қазақ еліне бұйырсын. Нағыз корейский сборка. Кореялық сборканың айырмашылығы барлық бәрібір россиялық, қазақстандық сборкадан қарағанда өзгеше болады. Және дубайский сборка бар, Дубайдан келіп жатқан көліктер бар. Европаның сборкалары бар. Енді кәріс халқы бұл көлікті өз мекенінен, өзінің бренді болғандықтан бәрібір өзінің халқына, өзінің жерінде ең керемет көлік жасап шығарады. Келісетін болсаңыздар, лайкты басып қойыңыздар. Полный привод және жүру режимде эко, спорт, нормал, кілтінде автозавод және парктен алды артқа жылжыту.